қарсы келгім келіп тұр. Үміткер сіздің есіміңіз кім еді? Ажарды жаңа хайп үшін келді, жаңағыдай айтып отыр ғой. Сен шақырмаса да келесің ба деген. Мен ол сөздерге келіспеймін. Мен ойымша бұл жерде хайп үшін жүрген заңғар сияқты. Себебі Залқар. Не үшін? Себебі ода бірінші орында үміткер емес, танысық емес. Бірінші орында контент тұрғаннан кейін мен солай ойлаймын да. И бұл жерде өтірік сылтаулар айтып кездеспей жаймендеп үміткерден алшақтап, и осы мүмкін келесі эфирда, мүмкін осы эфирда таныс тоқтатады сияқты. Содан кейін қарасай Кеша, еще андай ғой, Залқар келіп алып, нақта бір ақтаудың орнына үміткер айтып жатыр да бүйтіп, сен менімен чисто билегің келеді, видео түсіргің келеді деп атады да, мен естіген бойынша, я. Залқар енді қарашы, сен өзіңе кездесу жасамасаң, не қызға көңіл бөлмесең, не внимание бөлмесең, ойлашы. Қыз баласы хотя бы ортаға шығып, бір билеп әңгіме қылайық деп тұр ғой. Камила ханымнан ұялғаннан ойлашы өзің. Бұл жақтың айтқанын. Бәлкім енді сезім ашылмаған шығар. Бұл ұзақ әңгімелердің бір ғана сол жауабы ғой, сезім ашылмаса қайтем енді деген. Жауап беріп кетейінші, Камила ханым, контент істеп жүріп, видео түсіріп жүр деді ғой. Кешелі бері мен өзіме контент істеп жүрген жоқпын. Өзіме бірде-бір видео түсірмедім. Сол нәрсені еске алыңдар, мен басқа біреулерге түсіріп беріп жүрдім. Ол жерде маған ешқандай выгода жоқ контент үшінші. Білесің ба, сен не үшін ол жаққа бардың, менің ойымша? Сен ол жаққа жай үміткермен кездеспеу үшін бардың деп ойлаймын. Себебі ол сенің жұмысың болмаса, сен ол танысынан қарағанда сенде бірінші орында үміткер тұру керек. Себебі сен ортада танысты өткізіп жатсың. Сендер қалай түсінбейсіңдер, қайта айтып жатырық қой, ол нәрсе алдынан жоспарланған нәрсе болатын. Ол жерде адамдар конкретно дайындалып шыққан. Түсінесіңдер ма? Дайындалып бәрі шыққаннан кейін мен ол жерде қалай жарайды енді. Ақыры оны қанша уақыт талқыласақ та болмаған кездесу болмады енді. Не істейміз енді? Уақытты артқа айналдыра алмаймыз ғой. Сіздің айтқаныңызға келсем, не бар, не жоқ, барлық нәрсе сезімге келіп тақалады ғой. Сол. Түсіндіңіздер өздеріңізде дейсіз ғой. Бірақ меніңше Ажар да оның барлығын түсініп, біліп, бүгін бір шешіммен келген сияқты ғой. Жаңада би туралы айтып жатсыздар ғой. Былай қарағанда ол мен үшін повод та. Ортаға шығып тәтті әңгіме айтайық, кездесейік. Мен сіздің абыройыңызды ойлап, наоборот, көп айтпай отырмын да. Билегенде тұрған не бар? Мүмкін шынымен сезім ашылып кететін бет. Ол ортаға шығып, үшінші адамның немесе кездесу болды, болмады деген қарағанда билеп, биге дайындалдық деп, оның өзін видеоға түсіріп әдемі кездесу деп айтсақ та болатын еді ғой. Бізде кейде үміткерлер бар ғой, қатысушысымен емес, өздері де билеп шығып жатады. Мысалға, біз жоқ деп айтпаймыз, бірақ Ажар бізге келіп, мен шығып ортаға билесем бола ма деген ұсыныс қалдырған жоқ. Яғни Ажардың бір хайп қолау мақсатында келді дегенмен өзім келіспеймін, өзім сенбеймін ондайға. Енді орталарыңызда бір үлкен сезімдер ашылмапты. Ажар, не істейміз? Шешіміңіз? Меніңше, таныстықты осы жерден тоқтатқан дұрыс. Бір-біріміздің уақытымызды алмай. Сезім ашылмағанына Залқар да кінәлі емес. Менде де алып ұшып баратқан сезім жоқ. Шын көңілмен ұнатып келдім. Менің талғамдағы жігіт болды. Бірақ осы жерден арақатынасты тоқтатып, жақсы сыйластықта қалғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс айтасың, Камила ханым, дұрыс айтады негізі. Залқар сияқты жігіттерді таңдағанша мен сияқты жігіт таңдамайсың ба десең. Камила ханым, негізі мен Ажармен танысып көрсем бола ма негізі? Нұр Сұлтандікі тез әйтеуір, барлығы тез. Темірді ыстық кезде соғу керек дегенді ұраңдатып жүретін жігіт қой. Ауысамыз ба? Білмеймін, Ажардың шешіміне байланысты ол. Жауабы керек ма? Ажар, не дейсіз? Ажар, Нұрсұлтанмен күшті ән айтуға болады, күшті билеуге болады, күшті видео түсіріп. Мен мақсатым ол емес, Залқар ренжімейді. Солармен бір күшті. Залқар қызғанба болды, қойшы. Ой, тоқтатқан нәрсені не қызғана. Залқар не ғой, былай қойсың, неге Залқардан шамадан көп қыз ақтала берсін, сен ше, не үшін сен ондай позицияны ұстайсың, ақтала бермеші. Мынандай ғой енді. Рахмет. Шындығын айтқан кезде, сен осы жаққа келген кезде сәл басқа едің, бірақ қазір кішкене эгоң өскен сияқты, сол себепті қазір сен қызға осылай қарым-қатынас жасап отырсың. Ол мен келген кезде мен бір қызды ұнатып келдім. Ұнатып келген адам болып тұрғанда ол кезде басқаша боласың. Қазір енді не істеп отырмын мен? Жаман тірлік істеп отырмын ба? Сол кездесу жасамай қалдым, онда тұрған не бар? Сезім ашылмаса мен кінәлімін. Мен саған алдында ғана айттым осы жерде, сен бәрібір таныс тоқтатасың ғой, тоқтата салшы деген кезде жоқ деп кетіп қалдың да. Танысып көргім келді. Сразу қалай тоқтата саламын? Танысып көреміз, бірге жүріп көреміз, әңгімелесіп көреміз, сосын барып шешімге келесің. Қалай тоқтаттың, солай тоқтатасың, оның айырмашылығы жоқ. Ол жерде сразу қалай тоқтатасың? Танысып көру керек. Саған тағы бір эфир керек болды онда, ақталу үшін. Ой,
Мен ақталып жатқан жоқпын ғой, Нұрлан, не айтып кеттің сен? Просто сен не үшін шынымен де ақтала бересің, мен соны түсінбеймін. Не деп ақталып жатырмын? Не деп ақталып жатырмын? Қарсы кемеңгердің сұрағына кәдімгідей мен ол жерде өзім үшін қойған жүрген жоқпын. Дұрыс па енді? Дұрыс қой, не істейін енді? Я, мен солай істедім, мен маған контент керек деп айтпаймын ғой. Залқар былай ғой, хайп үшін істедім ба, хайп үшін істедім деп айта салшы, ол үшін Я, сен маған қара, я, мен хайп үшін біреулердің видеоларын түсіріп жүрмін. Маған қалай хайп керек онда? Залқар, қарашы, сен айтып отырсың да жаңағыдай мен не үшін кеше тоқтатпадым, себебі бізге бір сөйлесу керек болды, әңгімелесу керек болды деді. Енді не үшін кездесу жасамадың онда, сен не үшін съемка жасау үшін? Егер де кеше тоқтатпай бүгін сөйлесетін болсаң. Қазіргі уақытта айтқым келіп отыр да мынандай нәрсені. Залқар екеуміз негізі сыртта жақсы араласамыз. Залқардың қазіргі уақытта басында өте көп проблемалар болып жатыр. Оның мәселе барып видео түсіруі, қаражат жағынан керек болып жүргені, оның жұмысы, ол жаңадан бастап жатқан нәрсе да просто қазіргі уақытта. И неге сол нәрсені түсінбей отырсыңдар, жан-жақтан давка жасап жатсыңдар? Просто человек работает. Из-за того, что басқа елде оған қазіргі уақытта көптеген реклама тек қана Қырғызстаннан түсуі мүмкін. Қазақстанда емес, сондықтан кішкене положениеға кіруге болады. Мәселе Қырғызстаннан түссе де ақша аударып алды да, жаңа кемеңгер айта кетті, бір мүмкіндік сұрап сөйлесейік деген затты не үшін сен пайдаланбадың, сол затқа біз айтып жатырмыз осы жерде. Енді солай болды. Оны Залқар қазір түсіндіре алмайды сіздерге. Сезімім жоқ деп отыр ғой. Бәлкім хайп қуалағысы келсе, керісінше әдемі кездесулер жасап, жаңағыдай қайта-қайта Ажармен ортадағы әңгімеміз көбірек болсын, үлкенірек болсын деп іс-әрекеттер жасайтын беді. Кім біледі енді. Сезім ашылмаған жерде Залқар ондай дүниелер жасай алмайтын сияқты ғой. Сіздердің таныстықтарыңыз тоқтады ғой енді. Я, Залқар, сен келісіп отырсың. Сен ренжулі емессің оған. Я, өзіңнің де ниетің сол еді. Ажар, бірақ мына жақтан енді Нұрсұлтан сізбен танысқысы келіп отыр екен. Не дейсіз оған? Жауабыңыз керек бізге. Ойланып келем десеңіз де өз еркіңіз, қазір жауап берем десеңіз де өз еркіңіз. Кеше ғана Әселді ұнаттым деген адам қалай бүгін таныстыққа сіз жасайды? Жоқ. Ажара, сен дұрыс түсінбедің. Ол жерде Әселді ұнаттым деп айтқан жоқ. Мен эфирді қарадым ғой. Жоқ, ұнаттым деп айтқан жоқ. Көңілімдегі қыз деді. Дұрыс па? Негізі ұнаттым деген сөз болған жоқ қой, Әсель? Жоқ, ұнаттым деген сөз болған жоқ, жай қызық деп айтты. Әсель, мынаны қарсай. Интерес деді. Мен кеше де айтып кеткен едім, мүмкін Ажар нақты сіз болатын шығарсыз. Нұрс, басыл, сәл мінезіңді жина деп ақылыңызбен басатын шығарсыз мүмкін Нұрсты. Мен ойымша, менің тарапынан да, Нұрсұлтанның тарапынан да ештеңе артық болған жоқ. Мен оған інім ретінде қараймын, ол маған әпкесі ретінде қарайды. Сондықтан мен ойымша сізге танысып көріп, мүмкін сіздің мысыңыз, сіздің ақылдылығыңыз, сіздің тәрбиелігіңіз Нұрсты басатын шығар деп ойлаймын. Мен ер азаматты тәрбиелеп, оған мысымды бастырып жүргім келмейді екен. Лучше ер азамат мені тәрбиелесін, менен үлкен болсын. Мен сізді жамандамаймын, бірақ өкінішке орай мен сізбен танысып көргім келмейді. Мен Залқарды ұнатып келдім. Кешірім сұраймын, сөзімді бөлмесеңіз. Мен Залқарды ұнатып келдім. Залқар мен ата-анамнан... Мен сөйлеп отырмын ғой. Мен жауап бере салайын. Қаршы. Рахмет жауабыңызға. Атшыбат еткенін көтере алмай қалдыңыз ба? Қалай? Ұрсып кетпеңіздерші енді. Давай, жалғас. Камераға еместімей қалды. Айтпай қойыңыздаршы, кейін эфирден көріп аласыз. Айтпайсыз ба? Жоқ, жарайды. Негізі Нұрсұлтан шынымен ақкөңіл жігіттердің бірі еді, по идее. Шыны керек, ішкі ниеті сізбен танысып көру еді негізі. Мен оны байқамадым, шынымды айтайын. Жоқ, енді байқамадым болғанда сізге отырып алып Залқар екеуіңіз танысып жатқанда деп енді қай жерден қалай кірсем екен деп, бұл ана екі жастың ортасына жаман адам түседі дейді, ондай адам емес, бұл жақсы адам негізі. Ақкөңіл сөйлеген кезде анда ішіндегі нәрсесін әзілмен жеткізеді. Сіз просто негізі былай қарап тұрсаңыз. Бексұлтан, көндірудің әрекеттерін жасамай-ақ қояйық, амалдарын жасамай-ақ қояйық. Болды, жарайды, Ажардың өзінің таңдауы ұсыныс түсті, бірақ Ажар қабылдамайын деді. Рахмет сізге көп-көп, Залқар шығарып саласың ба? Шығарып сала.